Сәлем, достар! Достар, біз Әділетке бүгін крупный сыйлық жасауға келіп қалдық. Қараңыздаршы, iPhone 17 Pro Max алайын деп жатырмыз ғой. Өзі тура осы темно синийді айтып жүрген болатын, қызығып жүрген ғой, бірақ білмейді. Әділетке, короче, үлкен сюрприз болайын деп тұр. Өзінің ойын каналын ашқан жақында, достар. Сондықтан сол каналды жақсы жүргізу үшін, качественный контент түсіру үшін осындай iPhone 17 Pro Max алайын деп жатырмыз. Себебі өзінің телефоны кішкене ескіріп қалды. Қазір біз новый телефон аламыз. Қиын. Мына, ойбай, қиын, ауыр екен, иә. Осындай цвет жақсы көремін. Иә, осындай темно синий ұнатады ше. Иә, Pro Max'ын аламыз да, Шоки үлкен. болып қалатын шығар ол. Менікі серый, Еренікі оранжевый, оныкі көк болады, темно синий болады. Мә, Әділеттің реакциясын до конца көріңіздер, достар. Біз қазір Шымкентте жүрміз, мына Шымкент Плазадамыз, қараңыздар. 1 миллион 512-сі 1 миллион болады екен. 512. 1 миллион болады. 1 миллион 45 мың теңге. Иә, біз, короче, қазір темно синий аламыз, өйткені оранжевый ұнатпады ол. Мынандай қатты яркий ұнатпайды. Оранжевый Темно мен жақсы синий. көреді. Иә, темно синий алам деді. Сөйтіп, реакциясын бірге көретін боламыз, достар. Мә, шок болып қалатын болды ғой, иә. Еще Әділет жақында мама папамен Турцияға демалуға барайын деп жатыр. Сол Стамбулға алып кетуге де өте күшті, крупный, үлкен сыйлық болайын деп тұр. Иә, Нурик пен Аружан подарок етейін деп жатыр ма. О, достар, иә, тура мына темно синий түсін алайын деп жатыр екеуі. Ағасы мен жеңшесінен күшті подарок, күшті мотивационный подарок қой, иә. 14 жасында кім 17 Pro Max ұстайды? Мә, кәдімгідей арман ғой, иә, шынымен, иә. Ал, достар, біз мына айфонды алдық, тура сол темно синий цветті iPhone 17 Pro Max. Короче, достар, енді бұны біз Әділетке просто так бере салмаймыз, бір челлендж қылып береміз ғой, достар, иә. Ал, кеттік, ал, жүр. Әділет ана жақта отыр. Ал, привет, достар, қалайсыңдар? Привет. Әділет, саған бір кішігірім бір ше неміз бар, ойын, иә. Сен енді біздің ютуб каналға қаншама мәрте түстің, енді саған бір нәрсе бергім келіп тұр, қарасай. В общем, сенде таңдау бар: мына коробканың ішіндегі зат или 100 доллар, қайсысын таңдайсың? Коробка. Коробка, точно? Иә, айфон ғой. Бұның ішінде айфон болуы да мүмкін. iPhone 17 Pro Max. Коробка болуы да мүмкін ғой. Қой, нечего терять. Ну ладно, мә, давай, аш, ал, аш, аш. Ой, 100 доллар қалды ма енді? Ей! Мақұл, ойнап біттік, күліп біттік па? Иә. Міне, саған шынымен де подарка, iPhone 17 Pro Max. Әдішке, вау! Новый iPhone 17. Міне, чехолы, подарок. Иә. iPhone 17 Pro Max. Біз видео үшін өзіміз ашып қойдық енді ше, ана видео үшін ше, ана несі, ішіне тряпка салып ше, өтірік. Әділетке подарка, достар. Айфонды өзіңе тез өткізіп алсай. Давай телефонды, давай ма? Иә. Ал, міне, достар, айфонды өзіне өткізіп қойдық. Иә. Новый iPhone 17 Pro Max Әділеттің. Иә. Полный айфонды, ана айфон, айфон өткізіп қойдық қой, короче. Міне, әдемі, иә. Кәдімгі настройкалеріне кіріп көрейік. Міне, Әділет жуман, короче, аккумуляторын көрейікші. Кәне, аккумулятор, состояние аккумулятора 100%, міне, новый. Міне, иә, күні кеше алдық, короче, Әділетке. Әділет бүгін келді, бүгін оған бірдек. Міне, әдемі айфон, ә? Иә. Күшті айфон, иә, цветі де күшті екен. Давай Әділет телефонмен түсіріп көрейікші енді. Міне, достар, міне, қазір үш деген кезде уже Әділет телефонмен түсіріп бастаймын. Бір, екі, үш. Йо, уже тап таза түсіреді екен, иә. Иә, күшті. Иә, күшті түсіреді екен. Мынау 0,5, иә. Құтты болсын. Анық түсіреді екен, тап таза түсіреді екен, базар жоқ, иә. iPhone 17 Pro Max. Міне, мынау менің телефоным, міне. iPhone 15 Pro Max. Иә, менікі iPhone 15 Pro Max, Әділеттікі 17 Pro Max. Менікі 16 Сенікі де Pro ма? Max. Иә, Арожанидікі 16 Pro Max. В общем, бәріміз iPhone ұстап алғанбыз ғой бұл үйде, бәріміз абсолютно, иә. Папа да, мама да, бәрі iPhone ұстап алған. Жан, давай Әділеттің ше телефонын тығып қоямыз, сосын іздейді қорқып. Өз телефон өзінің жанында, конечно. Міне, новый телефон алған соң барып қасынан ажырамайды ғой. Кәне, телефон табайықшы бірінші. Чай алып қой, чай алып қой. Мен мына жерде отвлекать етіп отырамын. Ой, Римочка, привет, эй, Римочка. Ой, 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 Римочка, ой, ой, не істеп жатыр? Мақұл, мақұл. Мақұл, өздерің ойнай беріңдер, е? Ау, не дейсің, жан? Ау, че там? Алды ба? Я кеттік, оқты қатығамыз. Төсекке тығып қояйық. Так, білмеймін, ақтарға тығып қойсақ та. Кәне, свет жағайық та. И, короче, давай мына жерге қоя саламыз. Мына киімдердің арасына. Давай ма? Вот өйстіп. Үст бұрышын көрсетіп қоямыз әдейі. Иә? Иә. А, кеттік ал. Іздеймін енді. Иә, енді Әділет іздейді енді. Да, кеттік. Әділет, телефон беріңізші деп сұрайын ба? Давай. Әдүш, телефон бере тұршы. Суретке түсе қояйық. Ей, не болды? Нет, давай ты. Не болды? Давай еще раз. Астына Қақта телефон? Мына жерде тұрған. Не тарақтың? теу тарақ қой. Жоқ па енді, Әділет? Берші. Жоқ. Не болды, қызғанып, өтірік қызғана бермеші, Әділет. Мә, телефонды. Телефон қызғанып жатыр. Тайма, аймай ма, артында жоқ па? Жоқ па? Кәні, жоқ қой. Ол жаңа прихожкада болып кеткен. Кәні, қақта? Жоқ қой. Жоқ. Иә, жоқ қой. Білмеймін, қақта. Мынау менің телефоным ба? Бұл ма? Адам менің телефон көрдіңіз а? Телефоны жоғалып қалды. Алмай жатып жоғалтып алдың ба телефоныңды? Не қылдың әлі? Ей, Далаға алып шықтың ба сен оны? Бағана далаға алып шыққан кезде, короче, тастап кеткен жоқсың ғой магазинде? Вообще шыққан жоқпын мен әлі. Өтірік соқпашы. Кәні, жоқ қой, ә. Мынау Тамикоштікі. То есть Жасминдікі 14 Pro Max мүмкін, по-моему, иә? 11 Pro Max па? Йо, значит, Геланжин компьютері жоқ па? Әдет, еге болмайсың ба өзің телефоныңа? Ей, Оны не аяқ? Аяқ киім ба? Сен оны ойламай, сен одан да телефоныңды іздей. Ал мен телефонымды. Қақта мен телефон. Мен телефон. Білмеймін, сен телефон қақта екен. Может, мына жерде тұрып қалған жоқ па? Ішінде. Египет. Мына ше. Ой, жоғалтып алған ғой, короче, мынау телефонын жоғалтып Сіздер алған ақ ғой. қойдыңыздар ма деп, Короче, қалай істеп отырсыздар мама? керек еді маған сен телефоның. Керек еді. Тами, бізге көмектесші Әділеттің телефонын іздеп. А, емес, көмектес. А, емес. Ту, қақта. Жоқ па? Жоқ қой. Ей. Ей. Телефон Сіздер мен тауып алды. Ей, телефонды жоқ, ей. қойдыңыздар ма? Мен емес, а, Тамикош қой, Тамикош. Тамикош тығып қойған қарасаң. Қойсыз. Тамикош қой, Тамикош, Тамикош. Алдың ғой, не? Міне, Тамикош айтшы, мен тығып қойдым деп. Шошып кетті ғой. Әне, мен тығып қойдым дейді.